18 сәуір тарихи орындар мен ескерткіштерді қорғау күні. Өмірден өткен тұлғаларға ескерткіш орнату елдің тарихы, елдіктің белгісі. Алайда елдігімізді көрсететін еңбектері ел есінде қалған тұлғаларымызға арналған ескерткіштер қоғамға сән бергенімен қыруар қаражатты талап етеді және оны орнатуда заң бұзушылықтар да орын алып жатады. Ал бұл мәселе қалай шешілмек? Толығырақ бейнематериалда. Мемлекет басшысы өңірімізге жасаған іссапарында ескерткіштер жайында сын айтып, қыруар қаражатты ауаға жібермей, қаржыны пайдалы нысандарға жұмсаған жөн деп сөзін түйіндеген еді. Бүгінде Атырау өңірінде 4 республикалық, 317 жергілікті тарихи мәдени кешен бар. Бұдан бөлек 1128 ескерткіш есепке алынған. Бүгін жалпы ескерткіштерді қорғау күні деп жатырмыз. Құтты болсын мереке. Дегенмен менің жеке азаматтық ойым біздің Атырауға Облысқа бірінен бірі алмайтын ескерткіштерді көп. Өйткені біздің Атырау үшін ақша жоятын басқа нәрселер көп. Бірақ енді бұл ескерткіш керек емес деген сөзім өмірден өткен бұрынғы тұлғаларды, қоғамда өзінің орны болған, ойып тұрып орын алған азаматтарды, әруақтарды, марқұмдарды бір табалау емес, менсінбеу емес, дегенмен оларды елеп ескерудің бір жақсы нысан тек бір ескерткіш сала беру емес қой. Бір мектептер салса, сосын мына қаншама бала мектеппен қамтамасыз етілмей жатыр, бала бақша, қайта-қайта мына пересадка мен автобустан автобус шығалап, автобустың өзі де жөні жүрмейді, сонда әрі-бері тасып жатқанынша, жаңа бір мектеп, бала бақшалар салынса. Тас мүсіндерді орнату жұмыстары Қазақстан Республикасының тарихи мәдени мұра объектілерін қорғау және пайдалану туралы заңына және монументтік өнер құрылыстарын орнату қағидаларын бекіту туралы Қазақстан Республикасының және спорт министрлігінің 2020 жылға 20 сәуірдегі нөмірі 103 бұйрығына сәйкес атқарылу керек. Алайда облыста заң талаптарын ескерместен ескерткіш салу жұмыстары азаймай тұр. Алдағы уақытта заңсыз, яғни монументтік өнер құрылыстарын орнату жөніндегі Республикалық комиссияның мақұлдауынсыз ескерткіштер орнатылса, заң органдары арқылы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 145 бабына сәйкес жауапкершілікке тартылатын болады. Атырау облысы бойынша 1445 ескерткіш есепке алынған. Оның 4-теуі республикалық дәрежеде қорғалатын, 313 жергілікті маңызы бар, 1128 алдын ала есепке алу тізімінде тұрған ескерткіштер. Жалпы ескерткіштер салу жөнінде біздерге тарихи тұлғалар мен оқиғаларға қатысты ескерткіш салу үшін біздерге ұсыныстар көптеп түседі. Оларды елімізде оларды реттеу үшін 2025 жылға дейін жоспар енгізілген. Қай ескерткіштер салынады, салынбайтындығы жөнінде. Негізі рұқсатсыз салынып жатқан ескерткіштер де бар, бірақ рұқсатсыз салынуға болмайды ескерткіштер. Ескерткішті салынып жатқан ескерткішті тоқтатамыз негізінде. Хат жазамыз, сондай процестер болады. Осы арада кімге ескерткіш, кімге бюст қою мәселесін ендігі арада үкіметтік деңгейде шешу керек және мұның бір ережесі мен тәртібі болғанда жөн. Кімге және қай жерге ескерткіш қою керектігінде үкімет жанындағы арнайы комиссия ұсынысымен шешілген абзал.